Коронавирус мүгедектігі бар адамдар үшін аса қауіпті. Сондықтан аурудың алдын алып, екпе салғызу керек. Арна тілшісі Жанар Ғаниқызы үзілді-кесілді вакцинадан бас тартпау керек деп санайтын мүмкіндігі шектеулі жандармен тілдесті. Ақ халаттылардың бұл туралы пікірін келесі бейне сюжеттен көрейік. Богдан Джепко 23 жылдан бері бірінші топ мүгедегі. Айтуынша, былтыр отбасымен коронавируспен ауырған. Созылмалы ауруларының көптігіне байланысты алғашында екпе салғызуға жүрексініпті. Алайда дәрігерлермен кеңесе келе, өзін және жақындарын қорғау үшін вакцина салғыздым дейді. Проконсультировался. Инфекционист, иммунолог дәрігерлер сараптама нәтижелерін әрден тексеріп, екпеден бас тартуға ешқандай негіз жоқ екенін айтты. Керісінше, біз үшін вакцина салғызу маңызды. Ауырып қалған жағдайда да жеңіл өткереміз. Вакцина қай заманнан бері тексерілген әдіс. Сондықтан еш күмәндан бол керек. Ал Улан Инкарбаев Алматыдағы мүмкіндігі шектеулі жандар арасында алғашқылардың бірі болып екпе салғызған. Туғанынан церебральды сал ауруымен ауыратын Бостандық ауданы мүгедектер қоғамының басшысы осылайша вакцинаның еш қаупі жоқ екенін көрсеткісі келеді. Екпені алу керек. Өйткені ол өздеріңіз қараңыздар енді. Адамдар оны тегін алып жатыр. Очередь жоқ. Көпшілік мүмкіндік бар қазір. Енді неге алмасқа? Наоборот, жаңағы ауруға нететін адамдарды бірінші очередь жаңағы екпе салдыру керек. Әлемде сағатына коронавирустан 236 адам, тәулігіне шамамен 6000 адам көз жұмады екен. Вакцина қайғылы статистиканың бір бөлігі болудан сақтайды. Ал дәрігерлердің айтуынша, мүгедектік немесе созылмалы аурулардың болуы екпе салғызуға қатаң шектеу бола алмайды. Мамандар әр жағдайға жіті талдау жасап, толық тексергеннен кейін ғана егу пунктіне жібереді. Никаких вот. Үзілді-кесілді екпе алуға болмайды деген нәрсе жоқ. Бүйрек аурулары құрысу синдромы бар аурумен ауыратындарға, жақында ғана инсульт, инфаркт алғандарға әзірше екпе алмай қоя тұру керек. Алайда денсаулығы жақсарып, оңалту кезеңінен өткеннен кейін дәрігер қабылдауына барған жөн. Әбден тексергеннен кейін еш алаңсыз екпе салғызуға болады. Жаппай вакцинациялау ғасырлар бойы өзінің тиімділігін дәлелдеді. Соның арқасында қызылша мен шошқа тұмауының таралуы 99%-ға, көкжөтелдің таралуы 81%-ға төмендеген. Полиомиелит пен паротит туралы мүлдем ұмыттық. Сондықтан халық арасындағы екпе туралы ақпараттандыру жұмыстары жүйелі түрде жүргізілуі тиіс дейді мамандар. Вакциналау кезінде ауру тудырмайтын, бірақ сонымен қатар иммундық жауап қауіпсіз генерациялайтын, инактивацияланған немесе әлсіздендірген вирусты пайдаланатын фрагменттер қолданады. Басым бағыттарды қолға алып, ақпараттандыру жұмыстары жүргізілген жағдайда біз өзімізді және қасымыздағы досымызды қорғайтынымызға кәміл сенімімізге болады. Бүгінде екпе алған алматылықтардың саны миллионға жуықтап қалды. 930 мыңнан астам адам вакцинаның бірінші компонентін алса, 823 мыңнан астам адам екінші дозасын салғызған. Мегаполисте 160 вакцинация пункті жұмыс істейді. 237 вакцинация бригадасында 1028 медицина қызметкері жұмылдырылған. Жанар Ғаниқызы, Мадина Оқас, Жасұлан Өмірзақов, Алматы телеарнасы.